Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Болгарияның бұрынғы президенті, қазір жаһандық диалог және ықпалдастық орталығының жетекшісі Петр Стояновпен кездесті. Кездесу кезінде әлемдік үлкен өзгеру үдерісі кезіндегі бірге әрекет ету жайы сөз болды. Стоянов Нұрсұлтан Назарбаевтың форумда саясат пен экономикадағы дағдарыстық жағдайларды реттеу туралы пікірінің үлкен маңызы барын атап өтті. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары Гиан Чандриачарямен әңгіме барысында Астана экономикалық форумның қорытындысы жайлы сөз болды. Мәртебелі мейман жиында айтылған трансеуразиялық көлік дәлізі мәселесін ерекше екшеп өтті. Ол Қазақстанның бұл саланы дамытудағы әріптестікті күшейтіп жатқанына тоқталды. Біріккен ұлттар ұйымының сауда және даму конференциясының бас хатшысы Мухиса Кутуимен кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев сұхбаттасын маусымдағы конференцияның 50 жылдығымен құттықтады. Сенат спикері Қазақстан 2050 стратегиясының басты бағыттарының бірі шағын және орта бизнесті дамыту екенін сөз етті.